Жастар рухы белсенділері тұрғын үй алаптар маңындағы есірткі жарнамаларын өшірді. Яғни әртүрлі мекенжайлар мен күдікті жазулардың барлығын бояды. Партиялықтар акцияны алдымен Елорданың оң жағалауынан бастады. Осы арқылы олар болашақ ұрпақта есірткісіз қоғамға бастаймыз дейді. Жаңа оқу жылы келе жатыр, қазір қалаларға студенттер келеді, ауылдан жастар келеді. Сондықтан да бұндай қоғамның қазір кездегі қасіретін жастарымыздың жапа шекпеуі үшін біз барынша өзіміздің мүмкіндіктерімізді қолымыздан келгенде істемек мақсатпен осындай граффитиларды өшіруге кірістік.